Әдетте ас үйден ене мен келінді жиі көреміз. Ал атасы мен келіні бірге ас әзірлейтін бұл әулетке көпшілік тамсана қарайды. Әділхан Төменбаев ол қалт етсе, дәнді тағам дайындауды ұнатады. Біз барғанда ол қолына қажетті құралдарын алып, жаңа қалайтын іске кірісіп кетіпті. Қазақша біреулері бастырма дейді, қазан кеба дейді, орыстар ағашнор арбу дейді. Бірақ мен өзімнің фантазиямен не керек соларды салып жатырмын. Балалар не жақсы көреді жейтін, соны салам бәрін. Бірінші қойдың құйрығынан салып, қойдың құйрығына нетем, ет салам. Сосын жаңа сала беремін, марко, бұрыш. Аз дайындағанда қиялға ерік беремін. Бұл іс маған ерекше әсер, тыныштық сыйлайды дейді кейіпкеріміз. Түрлі тағамның жасалу тәсілін бала күнде шешесінен үйреніпті. Бір қызығы анасының қолынан мемлекет қайраткері Дінмұхамед Қонаевтың өзі ас ішкен. Бала кезімізден шешеміз повар болды. Повар болғасын өздері колхозда столовойда жұмыс істейді. Соған кетіп қалады, алтауымыз бір-бірімізді қарап тамақтарды сөйтіп үйретіп кетті. Шешеміз атақты повар болды, ауылда жаңа даже Қонаев үш рет, төрт рет. Біз ауылға келгенде бір рет астан дәнін етіп, осын жаңа постоянно Қонаев келе жатқанда облысқа. Соң апкомнан жіберетін еді, машина бір жерге барып, алмам сол жерде тамақ пісіріп береді. Әділхан Рамазанұлы қазір зейнеткер, әскери қызметте болған. Үш ұлы, екі қызы, 13 немересі бар. Жанжары Эльмира отағасының аспаз болуы талай кезде жұмысын жеңілдеткенін айтады. Әдекемен бері қосылғаннан бері ас үйде аспазшы ол, осы үйдің отбасымыздың тамағы өте дәмді, тартымды. Достарымыз, жолдастарымыз келгенде осы кісі өзі айтады енді, мен әзірледім деген уақытта мен ұялып қалам енді, әйел адам болып. Дастарханға жалпы соның қолдан істеген, осы аулада өсірген жеміс жидектерден варенье істейміз екеуміз. Достарымыз келеді, құрбы құрдастарымыз келеді, осы әлекеңнің тамағын аңсап келеді барлығы да. Келінім Динара 10 жыл болды түскеніне. Қазір екі атасы екеу жарысып істейді тамақты. Үйдің кенжекені Динара алғашында қайынатасының бұл өнеріне таңғалған жасырмайды. Дәмді тамақтың түр-түрін жасауды үйреткен. Арасында ас үйде әбігерге түсіп жүрген келіне көмектесіп тұрады. Бір күні папа тамақ пісіріп, өзі кухняға кіріп кетті. Сосын мен де қасында тек көмектесіп жүрдім. Кешкісін енді тамақтың дәмін көргенде өте күшті. Папа өзім таңғалдым, шыны керек ер адамның сондай мол қылып, кәдімгідей қайсысын бірінші қосу керек, нана қосса пайдалы болады деп тамақты күшті қылып әзірлегенде таңғалдым. Тек бір тамақты білетін шығар десем, жоқ, папа дейтін. Басқа да андай передачаларды қарайды. Мысалы, российский каналдардан, передачалардан қарап, келесі күні соны қайталап отыратын болды. Сөйтіп бізге жақсы болды. Папа тамақ істеп демалса, біздер бос уақыт болады, бізде келін болғасын өзіміз демалып аламыз. Кейіпкеріміз отбасының ұйытқысы. Кез келген бастамаға қолдау көрсетіп отырады. Татулығы жарасқан әулет, бақыттың құпиясы сенімен түсіністікте деп біледі. Ең басты сыйластық, сүйіспеншілік бар болса, сенімді келешекке деген үмітте жоғалмайды. Төменбаевтар жаңрағы мұның жарқын үлгісіндей.